Ақтөбе облысы Қызылжар ауылындағы балабақша отынсыз қалды. Суықта келетін бала жоқ. Соның себебінен қызметкерлер жалақысы азайды. Ауылдағылардың мұңы туралы мен Әлия Таласова айтып беремін. Экономикалық ықпалдастық отандық өндірісін өркендеуіне сеп болды. Жамбылдағы қазфосфат зауыты бүгінде әлемнің 30-ға тарта еліне өз өнімін саудалап отыр. Бұл туралы мен Ғани Қалмаханов сәлден соң айтып беремін. 75 жастағы кәсіпкер, семейлік Майра Сүйіншәлиева таңның атысы, күннің батысы тыным таппайды.